Ne isteyemiz endi? Ahmağımay. Батыста шіркеуде неке қиғызарда дін қызметшісі былай деп айтады екен. Ауырсаң да, сау болсаң да, қайғыда да, қуанышта да деп. Әрине бұл батыстың ісі, бірақ бұл шындық. Отбасы дегеніміз тұтас бір мемлекет. Табыста да, сәтсіздіктерде де бірге болу. Мен осы туралы ұмытып, отбасымды жоғалтуға шақ қалдым. Қалған өміріме сабақ алдым. Есесіне осындай әйел жолыққан мен өзімді сондай бақытты еркек екенімді түсіндім. Менікі де дұрыс емес. Мен өз жұмысым жайлы көп ойлаймын. Мансап қуып, отбасымды да ұмытып кеттім. Сөйтіп жүріп, өзіме ең қымбат жандардың осындай халге ұшырағанына қатты өкінем. Мен бәрін түсіндім. Егер де мен жақсы әйел болсам, ол маған өтірік айтпайтын еді. Мен бәрін де түсіндім. Ғазиза көп нәрсені мойындап, жете түсінуіне тура келді. Өзін қаншалықты заманауи әйелмін деп сезінсе де, отбасы үшін әлденені құрбандыққа шалу керектігін түсінді. Отбасылық дағдарыстың бір жылынан кейін Ғазиза мен Дастанның Әнуар есімді ұлдары өмірге келді. Мәншүк Жиенғалиқызы бақыттан баса айналып, баласы мен келініне тұңғыштарын өсіруге көмектесті. Ол Ғазизаға жартылай жұмысқа оралуына мүмкіндік берді. Тек ана ретінде ғана емес, аудармашы ретінде де пайдам тисін деп ойлады. Бірақ ол бұрын күйеуіне табысты бизнесін қайтаруға көмектесті. Дегенмен ең бастысы, келіншек отбасын жұмысы үшін құрбандыққа шалуға болмайтынын түсінді. Ал Дастан өмір берген сабақты ешқашан да ұмытпайды. Ең жақын адамдарын алдамау, отбасы адалдықты жақсы көреді және ол еркектік намыстан да жоғары.